Сәлеметсіздер, барлық үздік жетекшілер. Қазіргі уақыттарыңыз мәнді болсын, сәнді болсын, өмірлеріңіз әрқашан қуанышқа, шаттыққа, байлыққа, бақытқа, шексіз бардамдыққа толсын. Бүгін біз сіздерге барлық уақытта әлеммен біргемін деген сабағымызды ала келдік. Өміріңіздің құт қадамнан басталады. Құт қадамға келгендер құтты қадамға ие болады. Біз сіздерге әлемнің ең ұлы құпиялықтарының кілті атты ұласпалы сабағымыздың ең соңғы сабақтарын ала келдік. Бүгін барлық уақытта әлеммен біргемін. Біз көп жағдайда басымыздағы істерден алаңдап жүреміз, басқалардан алаңдаймыз, немесе болашағымыздан алаңдаймыз. Кейде байлықтың мәселесінен алаңдаймыз, кейде денсаулық, кейде адамдар ара қарым-қатынастағы мәселелерден, және кейде өзіміздің ішкі жан дүниеміздегі бір арпалыстармен жүреміз. Осылай өз өмірімізде байқамай көптеген мәселелер бізді мазалайды. Шындығын айтқанда, біз өзіміздің қашанда әлемнің қорғауында екенімізді ұмытып қаламыз. Біз қашанда әлеммен біргеміз. Сіз туылған сол сәттен бастап, қазірге дейін әлем ешқашан сізден айырылған жоқ. Әлем сіздің жүрегіңізде, сіз әлемнің жүрегіндесіз. Тек қана сіз әлемді еске алғанда, әлемнің көмегін қабылдай аласыз. Негізінен қазіргі кезеңде мен өмірімде қандай іске жолығайын, алдымен адамнан көмек сұрамаймын. Алдымен әлемді еске аламын. Менің күнімді адамға қаратпа. Осы мәселені өзің көркем шешім ететініңе сенемін деп, қашанда әлемге тапсырамын. Шынымен де, мен әлемге тапсырған жұмыстар өте көркем шешім табады. Сондықтан, сіздер де қашанда болсын әлемге тапсыруды үйреніңіздер. Өйткені сіз қашанда әлеммен біргесіз. Сіз бұл өмірде қиындықпен күресіп, мәселені шешуге келген жоқсыз. Сіздің өміріңіздегі мәселе әсте сіздің мәселеңіз емес. Әлем сіздің қашанда жүрегіңізде. Сіз шеше алмаған мәселе сіздің мәселеңіз емес, әлемнің мәселесі. Сіз шеше алмаған мәселені сіз шешуіңіз қажет емес. Қайтуымыз керек, әлемге тапсыруымыз керек. Жазыңыздар, мен шеше алмаған мәселе, менің мәселем емес, әлемнің мәселесі. Әлемге тапсырдым, әлем көркем шешімін береді. Шынымен де әлем көркем шешім береді. Өздеріңіз шеше алмаған мәселені тапсыра салыңыздар. Мен бір досыма осылай мәселені әлемге тапсыр деп үйреткеннен кейін, ол өте сабырсызданып, өте күйгелектеніп, өте жаның чүпірекке түйіп алып жүгіріп жүретін. Кейінгі кезде қайтты сабырлы бола бастады. Не үшін? Мен қазір реңің жақсы екен, қазір жұмыстарың да жақсы екен десем, қазір мәселені әлемге тапсыра салып, өзім жеп-жеңіл жүре беретін болдым дейді. Соншалық көркем, Біз мәселені шынымен әлемге тапсырсақ, әлем біз үшін көркем шешім бере алады. Ал біз мәселемен өзіміз күрессек, мәселе барған сайын қиындасады. Қиындықтың үстіне қиындықты қайтеміз, шақырамыз. Бұл өмірде мәселе шешуді жақсы көретін адамдар қашанда өзінің мәселесі аз болғанда елдің мәселесімен алысып жүреді. Шынын айтқан кезде біз барлық уақытта әлеммен біргеміз. Қашанда әлемді еске алыңыздар. Әлем сіздерге барлығының да көркем шешімін бере алады. Біз өзімізде мәселе шешудің орнына қайтуымыз керек. Әлемнің күшін іске қосуымыз керек қой. Сіздің артыңызда сондай ғаламат күшке ие әлем бар.
не үшін өзіңізді өзіңіз қинайсыз? Не үшін әлемді бір уақ еске алып қоймайсыз? Шынымен де әлемнің құдіреті ғаламат. Тек қана сіз ақырын бір-екі ісіңізді тапсырып көріңізші. Шеше алмай жүрген жұмыстарыңызды әлемге тапсыра салыңыз. Ғажайып түрде сіздің шеше алмай жүрген әрқандай жұмысыңыз көркем шешімін таба бастайды. Бұл жерде бір мәселе бар, сіз сабырсызданып, мәселемен күрес жасап, мен қайсымды жеңемін деп жүрген кезіңізде қайтесіз? Әлемді ұмытып кетесіз. Сіз қашанда әлеммен бірге екеніңізді ұмытып кеттіңіз. Ал сіз күресіп жатқан кезде әлем менімен бірге болса, неге менің мәселемді шешпейді деп ойлауыңыз мүмкін, Мәселеңізді қалай әлем шешеді? Сіз әлемді еске алмасаңыз. Сонымен бірге әлем қашанда сізді әлемнің шексіз сүйіспеншілігімен сүйеді. Әлемнің шексіз сүйіспеншілігі дегеніміз ол ең ұлы сүйіспеншілік. Әлемнің шексіз сүйіспеншілігі іске қосылғанда қайтеді? Әлем сіздің талғамыңызға құрмет жасайды. Олай болса, сіздің талғамыңыз күресу, жеңу, мәселе шешу. Онда сіз өзіңіз жұмысқа шыққанда әлем қайтеді? Әлем сізге жол береді. Әлем сізге құрмет етеді. Сіздің алдыңызға түсіп жүгірмейді. Сіз мәселе шешкенді жақсы көреді екен деп әуелі сізге тіпті де көп мәселелерді әкеп береді. Бұл әлемнің заңдылығы. Сіз өмірде нені айтып жатырсыз, нені естіп жатырсыз, нені көріп жатырсыз, нені үнемі ойға алып, қандай нәрсені істеп жатырсыз, сол істерді қайтесіз? Әлем тартылыс заңдылығы бойынша өзіңізге тартып әкелесіз. Сондықтан, егерде сіз өміріңізде мәселе болуын қаламасаңыз, өміріңізде қиындық болуын қарамасаңыз, өміріңізде күрес болуын қаламасаңыз, қайтыңыз? Тек қана жақсы нәрселерге назар салыңыз, Әлем қашанда тек жақсылықта сізбен бірге. Әлем сіздің жақсылығыңызға тез көмектескісі келеді. Мәселен, сіздерге бір мысал айтайын. Сіз егерде күнделікті тұрмысыңызда жаңағы жаман ойды тез ойлай салсаңыз, біреуге, мәселен, кейбір адамдар қайтеді, өлі қалғыр деп боқтай салады, баласының өзін сөйтіп боқтайтын адамдар бар. Онда, егерде әлем сіздің әрбір тілегіңізді 5 минуттың ішінде орындайтын болса, ойлаңыз. Сіз балаңызды өлі қалғыр деп боқтаған кезде қайтеді? Әлем 5 минутта орындаса, 5 минутта балаңыз өліп қалуы мүмкін. Сондықтан, сіз жаман энергияны іске қосқанда, сізде жаман ойлар болғанда, сізде өміріңізде күрестер көп болғанда, сіздің әрбір арманыңызды қайтеді? Кешеуілдетеді. Сіз бәлкім жақсы ойларыңыз болып қалар. Сіздің бәлкім жақсы ойларыңыз туындағанда, әлем сізге жақсылықта бірге болар. Сондықтан, барынша сізді қорғау үшін, сіздің айналаңыздағы адамдарды қорғау үшін, сіздің энергияңыз төмен кезде, сіз үнемі теріс энергиялы сөздерді, теріс энергиялы ойларды іске қосқанда қайтеді? Барлық ісіңізді, сізге келетін жақсылықты да, жамандықты да қайтеді? Ақырындатады. Яғни, жаңағы тездігін ақырындатады, жылдамдығын ақырындатады. Егерде сіздің әрбір арман тілегіңіз өте тез орындалса, бәлкім сіздің көптеген жаман ойларыңыздың себебінен қайтеді? Көптеген адамдар зақымдалуы мүмкін. Мәселен, сіздер көбінде өздеріңіздің бастарыңызға жақсылық тілейсіздер, бірақ та ашуланған кезде басқалардың басына қайтесіз? Байқамай жамандық тілей саласыз, Естеріңізде болсын, әлем тартылыс заңдылығында ешқашан басқа деген адам жоқ, Әрқандай сіздің айтқан сөзіңіз айналып келіп өзіңізге еселеп күшін көрсетеді. Сіз жақсы сөз айтсаңыз да, ол айналып өзіңізді тауады. Сіз жаман сөз айтсаңыз да, ол да айналып өзіңізді тауады. Сондықтан, басқаға тек қана жақсылық тілесеңіздер, өз бастарыңызда жақсылық көбейеді. Ал басқаға жамандық тілесеңіздер, сол тілеген жамандығыңыз айналып келіп өз басыңызда қайтеді, іске асады. Өйткені әлем тартылыс заңдылығы солай жұмыс істейді. Сіздің айтқан әрбір сөзіңіз өз басыңызға айналып келеді. Біздің ата-бабаларымыз айтып кеткен ғой.
біреуге орғасаң, өзің түсесің деп. Не үшін осылай айтқан? Әлем тартылыс заңдылығы бойынша сен басқаларға жамандық істесең, сол жамандық өз басыңа келеді деген түсіндіреді ғой. Сондықтан қайтуымыз керек. Шынымен де тек қана жақсы ниетті іске қосайық. Егер де сіз шынымен де көркем ниетті іске қоссаңыз, әлем қашанда сізбен бірге. Әлем сіздің әрбір арман тілегіңізді барынша тез орындайды. Көркем ниетіңіз қаншалық көп болса, өміріңізде арман тілектеріңіздің орындалуы соншалық тез болады. Тіпті аузыңыздан шығысымен орындалып жататын тілектеріңіз болады. Сондықтан көркем энергияны іске қосыңыздар. Тек қана жақсы ниет жасаңыздар, жақсы ой ойлаңыздар, жақсы сөз айтыңыздар, жақсы сөзді естіңіздер, жақсы сезімді іске қосыңыздар. Қашанда осындай бір көркем энергияларды іске қоссаңыздар, онда шынымен де өмірлеріңізде ғаламат өзгеріс болады. Біз тек қана осындай бір көркем сезімде болғанда, әлем қашанда бізбен бірге. Біз көркем сезіммен қуанышты жүре алсақ, әлем біз үшін әрқандай көркем орналастыру жасай алады. Сіздің мәселелеріңізді әлем шешім ете алады. Сондықтан барынша сіздің міндетіңіз тек қуанышты жүру, ойнап күліп жүру. Өмірде көптеген адамдар бар, қашан көрсеңіздер, қуанышпен, саяхаттап, ойнап, күліп жүреді. Бір жақсы орталарда тамақ ішіп, немесе жақсы жерлерде саяхаттап деген сияқты. Қарап тұрсаңыз, олар қашан да ойнап жүреді. Бірақ та олардың ойнауы үшін де ақша керек қой. Ақша қайдан келіп жатыр? Әрине, әлем сондай олардың қуанышы үшін қашанда байлықты дайындап беріп отыр. Сіздер қуанышты жүрген сайын, әлем сіздердің жағдайларыңыздан өте көркем хабар алады. Қазіргі кезеңде менің өмірімде барлығы солай. Мен ешқашан еш нәрсеге басымды ауыртпаймын. Мына әлемге еркелеп өмір сүремін. Өмірге еркелеңіздер, әлемге еркелеңіздер. Сіз тіпті өзіңіздің ата-анаңызға бұрын еркелеп көрмесеңіз, енді еркелеуді үйреніңіз. Мына өмірде кім еркелеп, қуанышты жүрсе, соның өмірі көркем болады. Ал мен бәрін жеңуім керек, мен істеуім керек, мен құлшынуым керек, мен күресуім керек деп жүрсек, онда өміріміз шынымен де қиын болады. Өз басымызға қиындықты өзіміз жаратамыз. Сондықтан енді тек қана қуанышпен өмір сүруді талдаңыздар. Қалай сіз қуанышты жүре бастайсыз, әлем қашанда сізбен бірге, әлем сіз үшін көркем орналастыру жасай бастайды. Сіз барлық уақытта өзіңіздің әлеміңіздің соншалық көркем екен, өзіңіздің әлеміңіздің соншалық құдіретті екенін сезіне бастайсыз. Алдыменен сіздер әлем тартылыс заңдылығы бойынша сынап көріңіздер. Менің өмірімде бір жетекші болған, ол маған келген кезде өте қиын жағдаймен келді. 5 жыл орнынан тұрмай жатқан адам, менің кеңесімді алғаннан кейін орнынан тұрып кетті. Қазір ол бір салауатты адам. Ол алғаш сабақтарды естіген кезде, мынау қандай сабақ? Жаңағы сабақты есті, тек қана менің сабағымды есті, жаза бер деп тапсырма берді. Ол күніге менің сабағымды естіп жазады. Сабақты естіп жазып отырып, мынау қандай нәрсе болып кетті? Сонда егерде расында осылай болса, өмір сонда қалай болып кетті деп оның миы жетпейді. Бірақ та ол өте жаңағы қандай десек болады? Өте өмірді сүйді. Мен оған айтқанымды айтты, істей берді. Ол өзінің өзгеру үшін маған сәйкесті. Тек қана сабағымды естіді, күнде естелік жазды, күнде сабақты жазып отырды. Содан бүгін айтады. Қазірге дейін 1,5 жылдай уақыт болды оның сабақ естігеніне. Мен қазір барлық мәселені, мына өмірдегі барлық мәселені шынымен де түсініп жете алатын болдым. Бұрынғы кезде бұл қалай деп сын көзбен қарайтын едім. Қабылдамай тұратын едім. Мына ұстаз өзі қалай сөйлеп жатыр?
егерде өмір бұлай болса қалай болады деп. Қазір сіздің айтып жатқан әрбір сөзіңіздің шындығына көзім жетті. Сіздің сабақтарыңыз арқылы мен тапсырмаларды барлығын орындау арқылы шынында өміріме хикмет байлықтарды тартып әкелдім. Мен шындығымен де көзім жетті, барлығына 100% көзім жетті. Барлығын түсінетін болдым дейді. Ойлаңыздар, бір семья әйелі ешқашан еш жерде ешқандай оқу мағлұматы болмаған, ешқандай қызметті тәжірибесінде болған жоқ, тек қана үйде жүріп, сондай бүткіл ел жұрт үшін жұмыс істеп артында ауырып жығылып жатқан, 5 жыл орнынан тұрмай жатқан адам қайтты, тек қана менің кеңесіме қатынасып, сабағыма қатынасып, қанша докторға көрінсе жазылмаған адам қазір өте тамаша тұрмыс кешіріп жатыр. Бүткіл адам оны қайтеді, құрметтейтін күнге жетті. Сондықтан әр адам өзін ұмытып кеткен кезде оны бүкіл әлем ұмытып кетеді. Әр адам алдымен қайту керек, өзін сүю керек. Әлем сіз өзіңізді сүйген кезде сізбен бірге. Әлем сіз өз қуанышыңыз үшін өмір сүрген кезде сізбен бірге. Әлем сіз қашанда ризашылықпен жүргенде сізбен бірге. Әлем сіздің бейбіт сезіміңізде сізбен бірге. Әлем қашанда жақсылықта сізбен бірге. Сондықтан қайтыңыздар, әлемді еске алыңыздар, өзіңіз шеше алмаған мәселені әлемге тапсырыңыздар. Өзіңіздің мәселеңіз не? Сіздің мәселеңіз тек қана қуанышты жүру. Қалай сіз қуанышты жүресіз? Әлем сіздің жағдайыңызды, бейне баланың жағдайын ата-анасы бүйтіп жасап отырады ғой. Ойбай, анау құрсағы ашық қалмасын, бірдемесі жоқ болып қалмасын, киімі жоқ болып қалмасын деп. Кішкентай бала еш нәрсені еске алмайды, ойнап, қуанып жүреді, ата-анасы солай жағдайын жасайды ғой. Бейне сол сияқты. Қалай сіз өз қуанышыңызбен жүре бастайсыз, әлем сіз үшін барлығын көркем орналастыра бастайды. Қазіргі менің өмірім дәл сол осылай. Шынымен де менің өмірімде барлық нәрсе көркем орналастырулы. Мен еш нәрсеге бас ауыртпаймын. Мен үшін әлем барлығын көркем орналастырып жатыр. Сондықтан менің жұмысым тек қана сіздерге көркем сабақтарды жеткізу, көркем энергиялы кеңес беру, адамдарға өзін сүюді үйрету, өз қуанышымен жасауды үйрету, және мына өмірге, өзіне, және басқаларға ризашылдық білдіруді үйрету. Мына өмір соншалық көркем. Тек қана әрбір адам өзін бағаласа, онда өмір әрбір адамды бағалайды. Біз басқалардан баға іздеуіміз керек емес. Әлемнің бағасы жеткілікті. Ешқашан ешкімнен баға іздемеңіздер, ешкімге өзіңізді түсіндірмеңіздер. Ешкімге еш нәрсені дәлелдемеңіздер. Дәлелдеген кезде күшімізді жоғалтамыз. Түсіндірген кезде күшімізді жоғалтамыз. Одан қайта не істеуіміз керек? Тек қана әлемді еске алып, әлемге тапсырып, қуанышпен жүрсек болды. Біздің барлық ісімізді әлем көркем шешім ете алады. Біздің барлық өміріміздегі мәселелерді әлем көркем шешім ете алады. Ал біз тек қана назарымызды өзімізге жинақтауымыз керек. Басқалардың өміріндегі қиындықтармен алысуымыздың қажеті жоқ. Өйткені әр адамның өз әлемі бар. Шынымен де әр адамның өз әлемі бар. Әр адамды өз әлеміне тапсырыңыздар, тіпті балаға дейін, балаңызға дейін. Балаңыздың да өз әлемі бар. Балаңызды да өз әлеміне тапсырыңыз. Сіз тек қана қуанышпен жүріңіз. Жаңа жылдың алғашқы кемінде 3 күнін қуанышпен өткізіңіздер. Өйткені жылдың басын қалай бастасаңыздар, жылдың соңында сондай жетістікке ие боласыздар. Барлық уақытта әлеммен біргемін деп, әлемді еске алып жүріңіздер. Әлем
сіздер үшін көркем орналастыру жасауға қашанда дайын. Тек қана әлем сіздерді көркем энергиямен қайтеді. Сіздерді көркем энергиямен ғана күтіп алады. Бірақ та әлем ешқашан сіз қиындықта қалғанда сіз ұмытып кеткен жоқ. Көп жағдайда қайтеді, әлем сіздің талғамыңызға құрмет етеді. Мәселен, сізді ауруда айтып жүрген кезде қайтесіз? Сіз әлем тартылыс заңдылығы бойынша ауруды тартып әкелесіз. Әлем сіздің сол бір ауруды бастан кешіруіңізге жол береді. Әсте артық бас ауыртпайды. Өйткені сізге құрмет етеді. Сондықтан сіздер барынша жақсы нәрсені ойлаңыздар. Сол кезде ғана әлем сіздерге ең жақсы көркем нәтижені бере алады. Қашанда сәтті нәтижені ойлаңыздар. Әлем қашанда сіздің сәтті нәтижеңізбен бірге болғанын жақсы көреді. Мәселен, аяқ астынан сіздің басыңызға қиындық түсті. Енді қайтеміз? Қиындық түскеннен кейін біз жан-жақтан көмек іздей бастаймыз ғой. Сондай кезде қатты қиналып бара жатқан кезде, мәселен мысалға айтайық, бір ақша керек болып қалды. Қайтесіз? Анадан мынадан сұрап жатқанда, әйтеу бір жерден сіз іздеген ақша ғажайып түрде келе қалады. Әйтеу мен қажет еткен нәрсе табыла қалады деп қуанып жүресіз. Оны кім істейді? Оны әлем сізге, сіздің сондай қиналған кезіңізде қайтты сізді еске алып көмектесіп жатыр. Яғни, әлем бізге екі түрлі жағдайда көмектеседі. Бірі ырықты жағдай, белсенді түрде көмектеседі. Қай кезде сіз қуаныштан жоғары толқында жүргенде, сіз сүйіспеншіліктен жоғары толқында жүргенде. Екінші ырықсыз жағдай. Жаңағындай қиындыққа қалған кезде. Ол кезде амалсыздықтан сізге көмектеседі. Яғни, сізге көмектеспейін десе, сіз қатты қиналып тұрсыз. Сондықтан сол кезде қайтеді, және де сізді қимайды, қайтеді, сізге көмектеседі. Әлем бізге қашанда осылай ұлы сүйіспеншілікпен қарайды. Ешқашан сіздерді кінәламайды, ешқашан сіздерге мін артпайды, сын айтпайды. Ешқашан сіз қылмыс өтсеңіз де, сізді сол бейнеңізде көркемдеп қабылдай алады. Ешқашан сіздің мәселеңіз термейді. Сіз дәл қазір қалай болыңыз, сол бейнеңізде көркемдеп қабылдайды. Сондықтан, мен ананы істесем кінә болды ма, мен сондай кінә өткіздім, мен мына өмірдегі көптеген өзім қаламайтын істерді байқамай істеп алдым деп өздеріңіз кінәламаңыздар. Қайтуымыз керек, тек қана қуанышпен жүріңіздер. Өткен істермен санаспаңыздар. Өтті, кетті, өткенге салауат. Біздің өмірімізде өткен дегені әлдеқашан өтті. Ол тарих. Ал болашақ, ол әлі белгісіз. Ал дәл қазір ғана біз үшін ең көркем сыйлық. Қайтуымыз керек, дәл қазірде жасауды үйренуіміз керек. Дәл қазірда қуаныш бар, байлық бар, бақыт бар, денсаулық бар. Кім дәл қазірде жасауды үйренсе, сол байлығы да мол болады, қуаныш та мол болады, денсаулығы да жақсы болады, және қашандай бақытты болады. Ал біз әлемді еске алсақ, әлемде біз үшін қайтеді, көркем орнастыру беріп отырады. Жазып алыңыздар, әлем менің жағдайымды жасап қойған. Мен үнемі осылай айтып жүрем, сондықтан қашанда әлем менің жағдайымды жасап қойған. Әлем мен үшін барлығын көркем орнастырып қойған. Әлем менің жағдайымды жасап қойған, әлем мен үшін барлығын көркем орнастырып қойған. Егер де сіздің қазіргі тұрмысыңызда сіз қаламайтын қиындықтар көп болса, үнемі сіз қанша жақсы ойлап, жақсы істейін десеңіз де алдыңызда мәселелер шыға берсе, онда осы сөзді көбірек айтыңыздар. Қалай осыны көп айтасыздар, солай өмірлеріңізде шынымен де көркем орнастырулар көбейеді,
барлығы сіз ойлағаннан да керемет болып өзгере бастайды. Біз әлемнің заңдылықтарын меңгерсек, әлем біз үшін ең көркем сыйлықтарды беруге дайын. Барлық мәселе біз әлемнің заңдылығына сай өзіміз қалағанды өзіміз саналы түрде тартып әкелуімізге болады. Шынымен де сіздің өміріңізде байлықта, бақытта, қуанышта, денсаулықта болуға лайықсыз. Өздеріңізді бағалаңыздар. Сіздер соншалық қымбаттысыздар. Сізден қымбат еш нәрсе, ешқандай адам жоқ. Еш нәрсе де сізден қымбат емес. Кейбір адамдар белгілі бір заттарды өзінен қымбат көреді. Сіз бәрінен қымбатсыз. Қайтуымыз керек, өзімізді бағалауымыз керек. Сол кезде әлем қашанда бізбен бірге. Сол кезде әлем қашанда бізбен бірге. Барлық уақытта әлеммен біргемін деп жүріңіздер, сол кезде әлем шынымен де сізбен бірге болады. Онда біздің екінші мазмұн қашанда әлемге сансыз алғыстар болсын. Біз күнде бәлкім рахмет айтамыз. Қай кез айтамыз? Біреу бізге есікті ашып берсе, түсіп кеткен затымызды біреу алып берсе, біз көмек қажет болған кезде біреу көмектессе, не деп айтамыз? Рахмет деп айтамыз. Рахметті осындай кезде ғана қолданамыз ба? Жоқ. Рахметтің құны өте жоғары. Рахметтің құнын маған 365 күн сөйлеу десеңіздер де мен сөйлеп таусамаймын. Мен дайындап қойған 41 күндік ризашылдық сабағы бар. Яғни рахмет айтудың сабағы. Негізі бағасы 88.000 теңге. Қытайдағы оқушыларым дәл сол 88.000 теңгемен сатып алып тыңдаған. Ал енді сіздерге жеңілдік баға 7.000 теңгемен, жаңа жылдық сауға. Осы сабақты алып естісеңіздер, білесіздер, ризашылықтың құдіретін сол кезде түсінесіздер. Мен әрбір күнде көптеген рахмет айтамын. Әншейін ғана, ешқандай себепсіз. Тәсбих ұстап аламда, мынандай электрон тәсбих бар ғой, басатын. Ұстап аламда, рахмет, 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 рахмет деп жүрем. Неге? Кей күні бір күнде 30.000, 25.000, 10 қанша мың, 15.000 сондай рахметтер айтам. Өйткені ризашылықтың құдіреті шынында қаламат. Қашанда әлемге сансыз алғыстар болсын. Қашанда әлемге алғыс айтыңыздар. Алғыстың құдіреті шексіз. Мен сіздерге бір мысал әңгіме айтып берейін. Біздің осы Қазақстанда болған шын уақиға дейді. Маған бір шопер жігіт айтып берген еді. Мен осындай әлемнің заңдылықтары туралы әңгіме қозғаған кезімде, мен сізге бір шын уақиғаны айтайын деп айтқан. Сіздер де естіп қалыңыздар. Бір өте керемет байлығы болған бір жігіт болды. Семьясының жағдайы жақсы, ол қашанда қайыр сақабат жасап, садаққа беріп, қиындығы бар адамдарға көмектесіп жүреді екен. Қашанда адамдарға жақсылық істеп жүреді екен. Қашанда осындай бір үлкен жақсылықтардың басында жүріп, елге көмектесіп, ел үшін жүгіріп жүреді екен. Оның байлығы да болыпты. Бірақ бір күні аяқ астынан бір шырғалаң болып, ол жаңағы сол шырғалаңда комаға түсіп те есінен бірақ кетіп қапты. Сонымен ол дүниеге барып қайта келіпті. Сол кезде ол сұрайды екен, не үшін мен осындай қиын күнге қалдым деп. Сол кезде әлемнің жауабы, сен сұрағаныңның бәрін бердім. Бірақ та сен мені еске алдың ба? Мені еске алдың ба? Немесе маған рахмет айттың ба? Деген екен. Содан кейін мен саған қалағаныңның бәрін бердім. Сен ризашылық етуді білген жоқсың. Ал бір кедейді көрсетіпті. Ана кедейге мен еш нәрсе бермесем де, күнде маған ризашылық береді. Жаратқанға рахмет, жаратушыға рахмет. Құдайға тауба деп, осылай деп отырады. Сондықтан мен оған сенің байлығыңды бірақ соның басына аудардым. Оның ризашылдығы үшін сыйлыққа бердім. Ал сен осындай қиындық арқылы сен өзің ризашылдық етуді үйрен деген екен.
шынымен де бұл шын болған вақиға екен. Сол адам кейін комадан шығып, орындықта отырып, өте қиын тұрмыстарды бастан кешіріпті. Сол кезде осы әңгімені біреуге айтқан екен. Сондықтан біз мына өмірде барлығына ие болып жатырмыз. Ішетін асымыз бар, тамағымыз бар, жейтін тамағымыз бар, ішетін суымыз бар, біз тыныс алатын ауа бар. Қалаған киіміміз бар, үстімізде киіміміз бар, жататын үйіміз бар. Біздің шарт жағдайымыз соншалық керемет. Барлық аспаннан түсті ма? Жоқ. Әлем біз үшін қашанда дайындап қойған. Әлем қашанда бізбен бірге. Әлем біздің қалағанымыздың барлығын береді. Бірақ та біз әлемге не береміз? Өте оңай. Әлем мына таразының бір басына әлем бізге қалағанымыздың бәрін берсе, және бір басына біз әлемге қайтаруымыз керек қой. Не қайтарамыз? Мәселен, зат сатып алған кезде сіз ана сатушыға ақша бересіз, сатушы сізге зат береді. Бейне сол сияқты. Әлем сізге барлығын беріп жатыр. Енді мына таразының бір жағына біз ризашылдық беруіміз керек. Яғни алғыс айтуымыз керек, рахмет айтуымыз керек. Басқа емесе, әлемге рахмет айтайық. Әлемді еске алайық. Біз қашанда әлеммен біргеміз. Әлемді еске алған кезде біз әлемнің шапағатына ие боламыз. Негізі Құран кәрім болсын, Інжіл болсын, және басқа да ұлы кітаптардың бәрінде қайтеді, осы ризашылдық туралы арнаулы жазылған мазмұндар бар. Мәселен, мені еске алып ризашылдық білдірсең, шапағат үстіне шапағат берем. Ал мені ұмытып кетсең, онда қиындықтың үстіне қиындық беремін дейді. Не үшін? Ризашылдықты ұмытып кетсең, маған ризашылдықты ұмытып кетсең, қиындықтың үстіне қиындық берем. Бұл бір ауыз сөз негізінен Құран кәрімде жазылған. Бұл жерде мені деген не? Әлеме. Әлемді еске алсаңыз, шапағаттың үстіне шапағат береді. Әлемді еске алып ризашылдық білдірсеңіз. Сондықтан шапағаттың үстіне шапағат алғыларыңыз келсе, қашанда рахметті көп айтыңыздар. Рахмет сіздің байлығыңызды шешеді, бақытыңызды шешеді, қуанышыңызды шешеді, денсаулығыңызды шешеді. Барлығын да шеше алады. Сіздің барлық мәселеңізді шешетін көмескі күші бар. Ал рахмет айтуды ұмытып кетсеңіз, қиындықтың үстіне қиындық көбейеді. Көп адамдар қазіргі өмірде көптеген адамдар өзін көрсеткенді жақсы көреді. Мен деп тұрады. Менің арқамда, менің күшіммен, менің себебіммен, мен көмектесіп, мен істеп деп. Қайтеді, әлем дегенді мүлдем алып тастаған, әлемнің орнына өзін қойып алған, өзі бір құдай секілді. Мен болмасам, осылар сөйтіп қалады. Мен болмасам, мына семья қараң қалады, мына шаңырақ ортасына түседі. Деген сияқты қайтеді, өзін құдай санап алатын адамдар бар. Бір қыз бала, мен болмасам, 3 үй бірдей аш қалады дейді. Содан кейін мен айттым, сен шынымен де өзіңді құдай санап жүрсің ба дедім. Сол кезде барып, маған еш адам бүйтіп айтып көрген жоқ. Сіз қалай айтасыз дейді. Ол қабылдады. Мен расында өзімді бір соншалық керемет адам санап кеттім. Шынымен де құдай санап алғанмын. Мен өзімді бірақ ұмытып кеттім ғой. Мына менен де бір күшті, құдіретті күш бар екенін ұмытып кеттім деп сөйтеді. Шынымен де өте көп адамдар сондай бір жаратушы күш бар екенін, құдіретті күш бар екенін қашанда ұмытып кетеді. Ризашылдық білдіруді ұмытып кетеді. Қайтеді, оның орнына барлығын мен істедім, менің арқам деп өзін қайтеді, көрсетеді. Негізінен мен деп сөйтіп жүрген адамдарға қарасаңыздар, өмірінде қиыншылық көп. Бірі бар болса да, бірі жоқ. Әйтеуір өмірдің сынақтары көп. Өмірінде өмірдің сынақтары көп. Әйтеуір мәселелер қайтеді, туындап тұрады. Не үшін? Әлемді ұмытып кеткен үшін.
әлемге ризашылық білдірмеген үшін. Сондықтан әлем қайтеді? Сен мықты болсаң, ал, мә деп қиындықты береді. Сондықтан біз өзіміз бағалаумен бірге, өзімізді бағалау әсте өзімізді көрсету емес. Өзімізді бағалау, ол тек қана мен лайықпын деп бағалау. Қайтымыз керек? Әлемді бағалауымыз керек. Әлемге ризашылық білдіруіміз керек. Қашанда әлемге сансыз алғыстар болсын. Әлемге қанша алғыс айтсаңыздар, өмірлеріңіз соншалық көркем болады. Рахметті көп айтқан сайын өмірлеріңізде өзгеріс болады. Егер де қазіргі тұрмысыңызда сізді мазалайтын ауру болса, немесе сізді мазалайтын қиындық болса, немесе сізді мазалайтын ақша жағындағы, байлық жағындағы мәселелер болса, немесе сіздің адамдармен болған қарым-қатынасыңызда сізді мазалайтын істер болса, әйтеу қандай іс болсын, тек қайтуымыз керек. Әйтеу қандай нәрсені шешкіңіз келеді, рахмет айта беріңіз. Тек рахмет айтыңыз, бір нәрсені қатты қаласақ, сіздерге соны айтып қояйын, қалаған сайын жетпейсіздер. Қалаудың энергиясы менде жоқ. Маған керек, мен соған жеткім келеді, мен қалаймын. Бұлардың барлығы ненің белгісі? Менде жоқ болған соң қалаймын. Олай егерде қаласаңыздар жете алмайсыздар. Сондықтан қайтуымыз керек? Қалау емес, менің сабақтарымызға қатынасыңыз, менің кеңесіме келіңіз, барлығын қайтемін, сіздің қалауыңыздың себебіне. Ар жақта қандай түйіншектер бар, барлығына анализ жасап отырып, тексеріп, кеңес арқылы сізге тіпті де көркем шешім бере аламыз. Ал енді біз қайтуымыз керек? Әлемге алғыстар білдірейік. Қалағанша әлемге алғыс білдіріңіздер. Қазір өміріңізде қандай нәрсеге жеттіңіз, соларға алғыс білдіріңіздерші. Хикметті түрде сіз қалаған нәрселер өздігінен келе бастайды. Ең оңай жол. Ал енді басқа жағынан оны энергиялық жақтан тексеру жасап, біз қайтуымыз керек, түсінуіміз керек. Бүгінгі сабағымыз осы жерде аяқтайды. Бүгін мен сіздерге әлемнің екі үлкен құпиялығының кілтін айттым. Бірі барлық жерде әлемнің қорғауында. Бұл кешегі сабақ, барлық жерде әлемнің қорғауындамын, барлық уақытта әлеммен бірге. Бұл екі сөзді бірге айтып жүрсеңіздер, құдіреті өте күшті. Барлық жерде әлемнің қорғауындамын, барлық уақытта әлеммен бірге. Егерде кеңес алғыларыңыз келсе, немесе жаңағы егерде кеңес алғыңыз келсе, немесе сабақ сатып алғыларыңыз келсе, 8-747 361 25-34 осы нөмір арқылы хабарлассаңыздар болады. 8-747 361 25-34 менеджердің нөмірі, осы нөмір арқылы хабарлассаңыздар болады. Сондықтан бүгін сіздерге мен екі мазмұн бердім. Мына жаңағы екі сөз. Барлық жерде әлемнің қорғауындамын, барлық уақытта әлеммен біргемін. Бұл сөздерді бірлікте айтып жүрсеңіздер, шынымен де сіздің өмірлеріңіз әлемнің қорғауын өтеді. Әлеммен бірге болсаңыздар, сіздердің мәселелеріңізді кім шешеді? Әлем шешеді. Ал енді ең соңғы бір ауыз сөз, қашанда әлемге сансыз алғыстар болсын. Шынымен де қашанда әлемге сансыз алғыстар болсын. Қашанда әлемге алғыс айтыңыздар. Әлемге алғыс айтудың құдіреті өте күшті. Кім алғыс айтса, сол құдіретін біледі. Күніге алғыс айтыңыздар. Жаңа өміріңізде қиыншылық бар деп ойласаңыз, белгілі бір нәрсені қалап тұрсаңыз, алдыменен
әлемнің сізге қазір берген барлығына отырып алып күніге 30 мыңнан рахмет айтыңызшы. Отырып тәсбихті басып отырып 30 мың рахмет айтыңыз. 7 күн үзбей айтыңыз. Қандай хикмет болар екен. Ғажайып түрде өміріңізде өте хикметті нәтижелерді тапсырып аласыздар. Бүгінгі сабақ осы жерде аяқталды. Егерде сабаққа қатынасамын десеңіздер, 8 747 361 25 34. Біздің ризашылдық сабағымызға қатынасыңыздар. Ризашылдық сабақ арқылы өздеріңіз рахметпенен қандай мәселені қайтып шешесіз. Ауруға қалай рахмет айтасыз, ақшаға қалай рахмет айтасыз, байлыққа қалай рахмет айтасыз, сіздің әке-шешеңізге қалай рахмет айтасыз, немесе бір қиын мәселе туса қалай рахметпен шешесіз. Барлығы арнаулы 41 күн сөйленген сабақ. Осы сабаққа келіңіздер, әрең ғана 7000 теңгемен қатынаса аласыз. Және де біздің жаңа жыл сыйлығы атты сабағымыз жүріліп жатыр. Сабағымызды сізге кірсеңіз, алдымен қайтеміз, жаңа көне жылды қорытындылап, және көне жылдағы энергияны тазалау сабағынан өтеміз. Содан кейін қайтесіз, жаңа жылдың байлық жобасы, бақыт жобасы, қуаныш жобасы, денсаулық жобасы, арман жобасы, түйсік жобасы деген сынды 6 жоба сабағынан өтесіз. Яғни, сіз бір жылда жеткіңіз келген жетістіктерді қалай жазғанда өте тез орындай аласыз. Осындай бір керемет сабақты орналастырдық. Менің сабағым арқылы көптеген адамдар өздерінің өмірінде ойлағандарын 100% орындаған адам өте көп. Сондықтан сіздердің өмірлеріңізде де нені қаласаңыздар 100% орындай аласыздар. Дәл осы жаңа жылға сыйлық атты сабақ арқылы соны орындауларыңызға болады. Осы сабаққа қатынасамын десеңіздер, 8 747 361 25 34 нөмірімен тізімделіңіздер. Және де біздің құпия сабақ іске қосылды. Бұл сабақ Қытайда 2 жылдан бері жүргізіліп келе жатқан сабақ. Бұл жерде әлемнің құпиялықтары, адамның ішкі жан дүниесінің құпиялықтары, сөздің құпиялығы, байлықтың, бақыттың, қуаныштың, денсаулықтың, арманның, түйсіктің құпиялығы сынды барлық құпиялықтарды сіздермен бөлсем. Бұлардың барлығы менің өте қымбатты сабақтарым. Қытайдағы бағасы өте қымбат, өте қымбат. 2 айлық сабақ $500. Ал енді сіздерге өте тиімді бағада. 2 айлық сабаққа 28 000 теңгемен қатынаса аласыз. Әрі сіз 28 000-ға құпия сабаққа қатынассаңыз, сізге медитация, менің медитациям дәл осы әлемнің ең ұлы құпиялықтарының кілті атты медитацияны жүргіземін. Оның энергиясы өте жоғары. Әлемдегі ең жоғары энергиядағы медитация. Соны сыйлыққа беремін. 28 000 теңгемен 2 айлық сабаққа қатынассаңыз, 2 айлық медитация сыйлыққа беріледі. Және құны 168 000 теңгелік бір реткі кеңесімді, бір реткі 1 сағаттық кеңесімді сыйлыққа беремін. Ал енді 1 айлық сабаққа қатынасамын десеңіз, 16 800 теңгемен құпия сабаққа қатынаса аласыз. Арғарай медитацияны 1 ай тегін ести аласыз. Сонымен бірге сіздерге мен арнаулы емдеу ашып жатырмын. 5 адамдық арнаулы емдеуге 1 рет тегін қатынаса аласыз. Әсілгі құны 16 800 тұратын емдеуге 1 рет тегін қатынаса аласыз. Бүгінгі сабақ осы жерде аяқталды. Әрине, енді бір аптада бәлкім 2 рет болуы мүмкін. 2 рет мен сіздерге ақысыз сабақтар жүргізіп отырамын. Алдымызда басқа да көркем сабақтарды ашатын боламыз. Бүгінгі сабақ әлемнің ең ұлы құпиялықтарының кілті атты сабағымның соңғы күндік сабағы. Мен сіздерді әлемнің шексіз сүйіспеншілігімен сүйемін. Рахмет, сүйікті әлем. Мен сені сүйемін.